Бір уақытта Ришат Абдуллиннен әлгі журналист сұрады ғой: «Енді бір жаңа дайындап жүрген бірдеңелеріңіз бар шығар», деп. «Ойбай, бар ғой», – деді ол кісі. «Жақында Семейден бір Теміржан Базарбаев деген композитор келіп, бір ән тастап кетіп еді, соны жаттап алып, радиоға жазып қойдым. Қане, тыңдап жіберейікші», – деп, әлгі фортепианоның сүйемелдеуіменен әлгі әнді келіп тұрып шырқап жіберді ғой. Мен орнымнан шығып тұрдым. Сонда ең бірінші осы Қазақстан радиосынан айтылғаны. Кіндігімнің жас қаны тамған жерім.